Бакам кезгуда бәрін айырып тастағансың ғой, базар жоқ. Акуның төсегін алып тастайық мынау. Так, короче, далаға шығып мотыгамен кішкене үйде отыра бермей, мотыгамен кішкене жұмыс істеп қайту керек. Житель, тупой, кет бар менің огородымның үстінен. Шынды екен ғой, ё-моё. Тупой. Десе жинап алайын, құрысын мыналар әлі үстепті. Менің огородыма тиіспеңдер, өздерің өспей қалғаннан кейін не менікін алу керек па не? Өздерің қарашы, құрып жатыр. Конкретно, тиіспеңдер менің огородыма. Өзім әрең өсіріп жатырмын огородымды. Ой, ё-моё. База жоқ. Не болды, не, бүткіл алып қайтадан өсіп қойдық қой бір 6 күнде ма өсіп қалады қайтадан. Тоқташы. Мынау кім? Ауылға келдім ғой. Мен видеоны қосып жіберейін, видеоны қосып жіберейін. Всем привет, бірге мен А4. Бүгін дейтін біз достар, осы ауылға көшіп келдім. Сіздер, менің қазақ подписчиктерім өте көп екен. Маған қазақша контент баста дегендіктен, мен осы ауылдың мэрі осы ауылға шақырды. Осы ауылда мен енді видео түсіретін боламын. Тоқташ! Тоқташ, тоқташ, тоқташ. Сен А4-сің ба, серьезно, а? А? Сен шынымен Сен кімсің А4-сің ба? Мен Я, я. осы ауылда тұратын тоже тұрғынмын ғой, мына жительдер сияқты. Я. Еще ютубермін, атым Раузер дегендей. Ба, сен А4-сің ба, серьезно? Баса, жоқ. Я, я, я. Ба, ана Ламборгиниді қарасайшы. Серьезно, өтірік А4 емессің ба сен, кәдімгі? Жоқ, жоқ, шынымен. Неге сен дауысың басқа? Сен дауысың, А4-дің дауысы Мен вообще басқа. қазақша сөйлеп үйренгендіктен осындай болып кетті дауысым. Қазір күт, мен қазір тез-тез келемін. Ё-моё, Окей. мынау кім? Мынау кім болған А4-мін деп айтып тұр, бірақ мен қатты сенбей тұрмын негізі. Бірақ та Ламборгиниді қарасаңдаршы, тура А4-дікі сияқты. Еба, базар жоқ. Еба, Ламборгиниді қарасаңдаршы. Базар жоқ кам. Ютубты жазып қойып, ютуберді жазып қойған ғой атына. Еба, базар жоқ номеріне. Номеріне ютуберді қойып қойған ғой. Житель, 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 айтыңызшы. Анау, Осы анау жерге қойып қоя салайын. Анау шынымен де А анау шынымен де А4 ма? Тасташы, кетші олай. Еба, мына керек. Мына серьезно А4 ма, е? Кәдімгі түрі бүкіл Осы А4 ұқсайды ауылдың ғой. мэрі қай жерде? Осы ауылдың мэрі қай жерде? Жительдер, осы ауылдың мэрі қай жерде? Жүр, жүр, Мынау кім? ана жақтан, ана жақтан, ана жақтан. Мынау. Мынау кім, е? Сап-сары, сап-сары болмай кетші, ары қарай. Ана, Тупойлар, анау. шынсыңдар ма, е? А4 ғой бұл. Мэр айтқан жоқ па келеді деп? Айтты ғой, ана шынымен салды ғой. Ба, енді ба болды сонда. Сен ана екі машинаны қарасай, көріп тұрсың ба? Ебать, мен барып көріп келемін. Қай жаққа кетті? Бармаңдар, бармаңдар, шынсыңдар ма, А4 қарап тұр ғой. Жүр, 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 мынау серьезно А4-сің ба, сен конкретно, а? А, мэр, мэр қай жерде? Мэр қай жерде? Мынау мэрдің үйі, бірақ А, мэр жүр ғой міне. Мэр. Мынау мэрдің үйі, Мэр, бірақ үйінде мэр, емес. чё там, қалайсың? Я, я, я. Осы жерден бір өзіме кішігірім үй салып алсам, маған кім көмектесе алады? Осы ауылда маған дос болып бірге видео түсіру. А? Сен атың кім еді? Раузер. Атың қалай еді? Короче, не, А4, не, сен серьезно А4 болсаң, короче. Короче, татыш, қазір тұр. Мэр, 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 сен А4-ді шақырдың ба, не, ауылға? Я, я, я. Мэр, бұны келеді деп ойламадым. Мен ананы фейк деп ойладым ғой, прикинь. Сондай болып тұр енді, келіп тұр. Енді сен осы ауылдың енді қыбылдап тұрған адамсың ғой енді. Қылп, қылп етті. Акон барған Соны енді. Қатыстыр енді. Акон вообще қыбылдайды, соны шақырсайшы, соны шақырсайшы. Я, я, Ол я. қалада ғой қазір, бір аптаға қалаға кетіп қалды ғой. Онда сен бүгін соны, короче, өзіңді кузнецаға орналастырып, енді былай ертіп аласың. Жарайды, жарайды, все, все, давай, давай. Кім А4 жүрсе кеттік, не, үй жаққа қарай, мынау. Сен қазір енді үйің жоқ қой, мына жақта ешқандай үйің жоқ қой. Енді мэр айтып жатыр да, мынау кузницаға орналасып, жайғасып. Осы жерге кіре берейін ба? Я, короче, осы жерге, мынау, қазір тұр. Шыға тұрса, шыға тұрса, шыға тұрса, мына жерді жинастырып жіберейін ақырындап. Иә. Аконның несін алып, енді Акон бір аптаға кеткеннен кейін, қазір енді оныкін примерно бір далаға ма, бір шығарып тастай. Ой, ё-моё, Акондікі тұра. Жақсы, мен оны онда не, сундук бір жеріне қойсаң. А, мен өзімнің орындығымды алып келген едім ғой, жататын. Өзің. Мына жерге салып қоямын қалған заттарын. Иә, сала бер, сала бер, сала бер. Ё, базар жоқ, еба. Сен, мэр сені по приколу шақыра салдым дейді ғой, сен серьезно келеді деп ойламапты ғой мэр. Иә, мен о мэрдің сенбегенін білдім. Басында маған қатайып сөйледі енді. Е, еба, сол сен кәдімгі қазақша сайрап тұрсың ғой, е? Қазақшаны қайдан үйреніп алғансың? А, мен, короче, бір адамға бардым да, қалай екенін айтайын ба? Мхм. Короче, енді қазақтар енді сондай екен ғой, бірдеңке бермесең, короче, ол еще басқа зат беру керек екен да ондай. А, олар еще аз нәрсеге істемейді екен. Короче, бардым, сөйлесіп жаттым, болмады, короче, сөйлеп жаттым, болмады. И потом, короче, бүйттім: «Маған қазақша үйретші» дегеннен, «Болды» деді ғой. А, сенде тұра берсін сол ақшалар. А, кейін бере саласың ғой сұраған кезде. Давай, давай, базар. Мына сундугыңа сала салайын да мен. Сен үйде онда жата бер, мен қазір келемін. Еба, базар жоқ, ауылға А4 келді ма не? Еще біздің ауылға ма? Ё-моё, біздің осы мэр бар ғой, қылпылдап тұрғаны ғой, базар жоқ. Аңғаршы, ё-моё, енді бір аптадан кейін Акон келсе, вообще таңғалатын шығар мынау. Баз е, ана келектерін қарасайшы. Короче, достар, бүгінгі видеода, короче, біздің ауылға мен просто өзімен өзім видео бастай салып едім ғой, қандай контент түсіремін деп. Короче, енді мынау маған жақсы контент болды негізінде. Енді біздің ауылға А4 келді, короче, сол, базар жоқ. Еба, онда видеоны аяқтайын да. Мен қазір, анау мэр айтты ғой маған, енді сен отыр да, ананы жайғастырып, ауылды көрсетіп, ішін тамашалатып істеп отырайын. Сіздермен болған мен, Раузер. Амандасқанша, пока, пока, чао. Короче, келесі видеода көріскенше, давайте.